Бұл елде үйдің ішінде үлкен өрмекшілерді кездестіру қалыпты жағдай. Тіпті унитаздың ішінен улы жылан шығып кетуі мүмкін. Бұл елдің кей аймақтарында шөл дала, қарлы тау және тропикалық орман бірнеше сағаттық жолда қатар кездеседі. Ол жерде әлемдегі ең улы жыландар, ең улы өрмекшілер және теңіздегі ең қауіпті медузалар тіршілік етеді. Солай бола тұра, бұл елде адамдар ең бақытты және ең ұзақ өмір сүретіндердің қатарында. Оның жағалаулары шексіз алтын құмдарға толы, ал үлкен қалалары жоғары деңгейдегі өмір салтын ұсынады. Бұл елде таңертең серфингпен айналысып, түсте шөл далада түйемен серуендеп, кешке тропикалық орманда демалуға болады. Мұнда күн сайын күн батып бара жатқан көкжиекке қарап, табиғаттың шексіз сұлулығына таңданасың. Әлемнің түкпір-түкпірінен келген адамдар осында көшуге армандайды. Және бұл ерекше таңғажайып ел – Австралия. Ол табиғат пен өркениеттің керемет үйлесім тапқан жер бетіндегі нағыз ғажайып мекен.